14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Үй алған дұрыс па, әлде үй салған дұрыс па? Екеуі де дұрыс қой, бірақ басыңа пана болатын тұрғын үйді қалай алуға, қалай салуға және қалай таңдауға болады? Тұрғын үйдің тұрақтанған бағасы қанша? Бүгін біз осы сұрақтарға жауап іздеп көрмекпіз. Баспана – бүгінгі күннің басты проблемасы. Біреулер үйді қалай саламын деп бас қатырса, өзгелер оны қалай аламын деп ойын сансаққа жүгіртеді. Жақсы пәтер жақсы ақша тұрады. Мамандар отбасылы шаңырақтың кем дегенде 3 бөлмелі пәтері болуы керек дейді. Оның бағасы Астана қаласында 18, ал Алматыда 15 миллион тұрады. Ал орташа жалақы құны 120 мың теңге. Айлықтың мұртын бұзбай толық сақтаған күннің өзінде елорда төрінен 3 бөлмелі шаңырақ тігу үшін 12 жарым жыл қажет. Қайта қазақ халқы өзге мемлекеттегі сияқты баласын 18-ге толысымен белінен теппейді. Керісінше бар ақшасын перзентінің болашағына деп жинайды. Яғни кез келген ата-ана баласына пәтер алып беруді армандайды. Ендеше бүгінгі хабарымызда біз баспаналы болудың ең тиімді жолдарын ұсынамыз. Адамдар көбінесе қателесіп ремонтқа қарайды, солай ремонт қарау деген ол ремонт жыл сайын, ай сайын істелінетін нәрсе, өзгертілетін, алды, обойды, жапсырды, ал ең бастысы район. Сонымен көп қабатты үйлерден тұрғын үй алатын болсаңыз, оның ауданы бәрінен маңызды. Көктем кезінде судан, қыс мезгілінде қар басудан аман болса, пәтер алғашқы және маңызды этаптан өтті. Тұрғын үйді 4 нәрсеге қарап алуға болады. Біріншісі, жаңағы айтқанымыздай ауданы, кейін көлемі, қай қабатта орналасқандығы және үйдің құрылыс жоспары. Біздің санамызға сіңген мынадай түсінік бар. Көп қабатты үйлерден пәтер алғанда бірінші және соңғы этаждан үй алмау керек деген. Осының қаншалықты дұрыс екендігін мамандардан сұрап көрдік. Ол бұрынғы психологиямен қазақтарда осылай айтады ғой. Бірінші этаж керек емес, соңғы этаж сырыс болады, су ағады деген сияқты. Қазір көп үйлер ремонттан өткізілді. Ол біріншіден. Екіншіден жаңа үйлер, 2000 жылғыдан жоғарғы үйлер астында современный андай цоколь жасаған, и үстінде техэтаж жасалынған. Бұл ретте де өз шешіміңізге абай болған абзал. Таңдаудан қателесуге болмайтын дүниелер бар. Мамандық, болашақ жарың және бұл тізімге тұрғын үйді де қосып қою керек. Бүгінгі нарықтық заманда сізге ең қажетті нәрсе заңдық тұрғыдан білім. Өз құқығын білген сатушы да, сатып алушы да кейін бармақ тістеп қалмайды. Есіңізде болсын, үйді рәсімдеу құжаттарын толық, баппен, асықпай, түсініп оқып шығуды ұмытпаңыз. Қазіргі уақытта тұрғын үйге байланысты заң бұзушылықтар көп тіркелген, және де ең қиыны мұндай процестер ұзаққа созылады, яғни айлап, жылдап күтуге мәжбүр боласыз. Сондықтан заңгер ретінде беретін кеңесім, ең бірінші сатылатын үй сатушының атында болу керек, соған назар аударсаңыз. Форма 2 деп аталатын құжат бар. Мұны міндетті түрде сұраңыз. Бұл құжатты кез келген халыққа қызмет көрсету орталығынан алуға болады. Үйдің құжаттары, салығы, алып сату қағаздарының барлығы түп нұсқада болуы шарт. Заңгерлер көшірме қағазға сеніп қалмауларыңызды сұрайды. Баспана аламыз деп өкініп қалғандардың қатарынан болғыңыз келмесе, сатылатын үйдің салық жағынан мәселесі болмауын қадағалаңыз. Салығы бар үй сатылмайды. Егер үйдің салық органында немесе банкте қарызы болса, заң бойынша ол баспананы ешкім сатып ала алмайды. Әрине, шығындардың орнын толтырғанша, ал кейбір алаяқтар осыны пайдаланып, сізге құжаттары таза емес үйді сатуы мүмкін. Бірақ үй алудан тартынуға бұл себеп емес. Үлкен қалаларда риэлторлық ұйымдар жұмыс жасайды. Ақшасын төлесеңіз болғаны, сізге қол қоюдан басқа жұмыс қалмайды. Терминологияда тұтынушы психологиясы деген ұғым бар. Мұны сіздерге былай түсіндірейік. Егер сіздің қолыңызда 10 миллион теңге болса, сіз 13 миллионның пәтеріне қызығасыз. Бұл қалыпты жағдай. Дегенмен ауада қалқып жүрудің еш пайдасы жоқ. Бұл тек уақытыңызды кетіреді. Сәл қанағат танытсаңыз, үйдің берекелі болуы өз қолыңызда. Мысалы, өзімде болса да 15 миллион мен андай ойлаймын, ой, андай кішкене этот аппетиті андай үлкен үй алғысы келеді. Барлығы енді әр адам, каждый адам өзі, например, үлкен үй алғысы келеді. Даже қолында 15 миллион емес, 5 миллионы болса да ол үлкен үй алғысы келеді.
ол өз үшін, ол өзін тапқан ақшасы. Рас, маңдай термен тапқан ақшаны игілікке жұмсау ойға қонымды. Сол себепті де мамандар сізге мынадай кеңестер береді. Мысалы, 15 миллионға сіз ескі үйден, мысалы, 3 комната аласыз. Ескі үйден 70-ші жылғы үйлерден, андай 5 этажды үйлерден осындай аласыз. Ал жаңа үйден үлкен квадратурасымен 1 комнатын аласыз. Немесе қазір осы ақшаңызды саласыз да, новостройка дейміз ба, қазір жаңа салынып отырған үйге саласыз. Қазір бір жылдан кейін, мысалы 19-шы жылы 3-ші кварталында 2 комнатылы жаңа үй аласыз. Сіздің неңіз выбор болады. Қазақстанның ең бай қаласы Астанада пәтердің шаршы метріне бекітілген орташа баға 270-300 мың теңгенің көлемінде. Осы ретте біз өзге мемлекеттерде бұл бағаның парқы қанша екендігіне көңіл бөлген едік. Әлемдегі ең қымбат пәтерлердің тізімін Монако бастайды. Бұл жерде тұрғын үйдің бір шаршы метрі 66700 доллар. Англияда жақсы пәтердің бір аптам жері 30 мың доллар. Сингапур, Швейцария, Америка, Австралия, Италия мемлекеттерінен үй аламын десеңіз, шаршы метріне кемінде 20 мың доллар жұмсайсыз. Ал көршілес Ресейдің астанасы Мәскеуден пәтер алмақ болсаңыз, әрбір метрге миллиондарыңызды сайлай беріңіз. Сонымен Астанада пәтердің ең төменгі құны қанша? 6 миллионға алуға болады, бір комнатлы квартира алуға болады. Ол, мысалы, менде 5-6 миллион бар, бірақ мен асықпайым. Бір себептермен айына, жылына бір моменттар болады, который асығып, бір кісіге ақша керек. Мысалы, бір жағдай оқ қалды, тез-тез, бір 2 сағаттың ішінде ақша керек, бір 9 миллионы квартирасын 6 миллионға сатып кетуі мүмкін. Бірақ бұл үшін сіз ұзақ күтуіңізге тура келеді. Тіпті процесс бірнеше жылға созылып кетуі мүмкін. Сондықтан бұл да сенімді жол емес. Пәтерді төмен бағада иеленудің тағы бір айқын жолы бастапқы нарықты инвестициялау. Бұл былай. Сіз әлі толық салынып бітпеген тұрғын үй кешенінен пәтерді төмен бағада сатып аласыз, белгілі бір уақыт күтесіз, кейін қоныс тойын тойлайсыз. Осыдан бірнеше жыл бұрын елді шулатқан алаяқ құрылыс компанияларының күндері келмеске кетті деуге болады. Қазір нарық реттеліп, мемлекет тұрғын үй компанияларын өз бақылауына алған. Адамдар салған кезде жайдан жай ол сіздің ақшаңызды тоже тектендек ала салмайды. Қазір уже гарантия бар, уже бүкіл қолға алды. Ол басында ана стройка басталған кезде ғой, стройка тұрып қалғандары бар, долевой ақшаларын салғандары бар, алмай қалғандары. Қазір ондай мәселе жоқ. Таңдауда талғам көп. Біреулер көп бөлмелі пәтер алғысы келсе, басқалар алып жерге үй салып, бақша емденгісі келеді. Елордада үйдің қай түріне болмасын сұраныс көп. Сонымен қатар осы жылдан бастап Астанада көгілдір отын тартылуда. Енді жер үй мен пәтердің биіктігінен басқа айырмашылығы болмайтындай. Біз енді барлығымыз ауылдың баласымыз ғой. Бәрі өз ауылда тұрғаннан кейін жер үйде тұрғысы келеді ауылдың адамдары. Жаңағы қалалы үлкен қабатты үйлерден гөрі үлкен кісілерге де біз бала шағаға да барлығына да ыңғайлы. Жер үйде бөлім. Өзіме негізі жер үй ұнайды. Жер үйде өз үйің, өлең төсегің кең. Қабдулиндер әулеті Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Шар қаласынан Елордаға қоныс аударған. Перзенттерінің болашағын Астанамен байланыстырып, осы жерден үй салуды жөн санапты. Мына жер негізі 10 сотық. Орташа баға енді 2,5 миллионнан басталады, содан жоғарылай береді. Оның өзінде жердің тұрған, үйдің тұрған жеріне байланысты. Салға орталықта болатын болса, қымбаттау болады, ал шеткеріректе болса, 2,5 миллионға алуға болады. Мен өзім мына жерді 3 миллионға алдым. Мына жерден міне биыл жол салынды, асфальт жол. Енді болашақта автобус қатынасы да қосылады деп жатыр. Көңіліңізге қонатын жерді сатып алдыңыз делік. Баспананың жоспары да дайын. Енді үйдің іргетасын қалау бар. Астананың топырағы ойнақы болғандықтан жерді тереңірек қазып, астына бетондарды орналастыру қажет. Содан соң болашақ үйдің орнын тегістеп, орнықты іргетас қалауға кірісе берсеңіз болады. Үй шығынының 25% дәл осы жұмыстарға жұмсалады. Енді әр жерде әр түрлі құрылыс материалдары бар. Мысалы бізде Семейде негізінен ағаштан көбінесе үйді соғады, салады. Ал мына жақта көбінесе газоблок деген материалдан салады екен. Газоблоктың енді пайдасы
бір жағынан жеңіл, екінші жағынан жылулықты, суықты мысалы жібермейді екен. Сонысына қарап, мен бұйыл газоблоктан тұрғыздым қабырғасын. Ал төбесін енді жеңіл желпі материалдар, сол утеплитель дейді, одан кейін одан басқа черепица дейді, сонымен жауып жатырмын. Тұрғын үй құрылыс материалдарының бағасы жаз мезгілінде шарықтап кетеді. Неге екені айтпаса да белгілі. Құрылыс маусымы осы кезде қыза түседі. Сондықтан құрылыс заттарын күзде немесе қыста алсаңыз, әлде қайда арзанға түседі. Газоблок мысалы сезон кезінде өте қымбат болады. Мен мысалы бір кубын 16 мың теңгеден алдым. Сонда маған негізінде 800 мыңдай ақша кетті осы құрылысыма. Одан басқа ағаш материалдары бұнда тоже қымбат. Оның бағасы тоже 800 мың теңгенің үстінде болды. Ал осы материалдарды егер де күзде алатын болсаң, біраз болса да жеңілдіктер болады. Құрылыс материалдарына делінген қаржыңызды ақылмен және ысырапшылдыққа жол бермей жаратсаңыз, 10 миллион теңгеге Астанадан орта көлемдегі баспананы толық бітіріп алуға мүмкіндік бар. Өз еңбегімен үй салған дәмді ғой. Әрбір жемістің дәмдісі ол өзіңнің бау-бақшаңда пісетін жеміс. Біз өзіміз жасап жатырмыз маңдай терімізбен. Құрылысшыларға тапсырыс беріп, ол кісілерді де айтуға болады. Құрылысшылар, кәсіби құрылысшыларға тапсырыс беретін болсаңыз, ол кісілер сіздерге істеп береді. Оның барлығы да қаражатқа кептіріледі. Ал енді мына қалған қабырғасы, сөнген төбесінің материалы, шиферы дейміз, бұларға орташа есеппен 4 миллиондай қаражат кетті. Одан басқа енді қосымша тағы да қажетті заттарды сатып аласың. Оны санамағанда, мысалы, оны қосатын болсам, мысалы, 6-7 миллиондай ақша кетті. Кез келген нәрсенің өз берекесі болады. Қабдулиндер әулеті үй салуды еңбек пен тәрбие деп түсінеді. Әке көрген оқ жоңар, баласын балғастауға баулыған әкенің ұрпағына көрсеткен өнегесі бұл. Жігіттің отан алдындағы үш парызы дейді ғой, біреуі үй соғу, үй салу, екіншісі тал егу, үшіншісі ол бала өзінің артынан ұрпақ қалдыру. Осының міне бір кезеңіне әке шешем өте бір қатты септіктерін тигізіп үй салып жатыр. Менің әкем менің жасымда негізінде өзі үй салған болатын. Қазір сол кеңесімен бөлісіп, маған жігер беріп, осындай бір үлкен бастамаға келіп жатырмыз. Құрылыстың қуат көзіне айналған Астананың инфрақұрылымы да жолға қойылған. Егер сіз үй алмақ болсаңыз, сатушы немесе делдал сол аумақтың бас жоспарын қолыңызға ұстатады. Ол жерде ауданның алдағы жылдарға арналған жоспары белгіленген. Жер сатар кезде көрсетті, міне мына жерде осындай көше болады. Содан кейін біздің тағы да арырақтан кейін бір мектеп салынады. Мына жерде спорт школа болады деп болашақ жоспарын көрсетеді. Барлық болашақ жоспарды көрсетеді. Мына жерде сіздерге газ тартылады. Мына жерде мысалы құбыр тартылған бізге. Барлығымызға общий канализация дейді ғой, құбыр. Біз өзіміз жалдап мына жерден құбырды өзіміз қосып аламыз. Тұрғын үйге байланысты көпшілікті қызықтыратын әлеуметтік бағдарламаларға көшсек. Биыл ғана іске қосылған 7-20-25 жобасы өз жұмысын бастап кетті. Тұрғын үйдің қол жетімділігін арттыру мақсатында жүзеге асырылған бағдарламаға қатысу үшін сізге мынадай талаптар қажет. Бірінші, зейнетақы қорына соңғы 6 айда үзіліссіз жұмыс орныңыздан ақша аударылуы қажет. Өтініш берушінің атында үйдің болмауы және алатын үйіңіз 25 миллион теңгеден қымбат болмауы шарт. Сондай-ақ бұл бағдарлама жаңа үйлерге ғана қатысты. Көп адамдар ойлайды, от, үй қымбат, үй қымбат, үй. Адам егер де шынымен үй алам десе, шынымен соған ниеттеніп ақша жинап атса, мысалы, шынымен от, үйге жинаймыз деп, үй, от, алдына мақсат қойып, соған жетіп атса, үй алуға болады Астанада. Үлкен қалаларда үй басы бүтін бір мәселе. Жалдамалы пәтерден жалыққан жұрт үйдің қадырын бәрінен жақсы біледі. Төзім, сабыр және еңбекті алдыңғы орынға қойсаңыз, көптен күткен баспанаңызға көп ұзамай қолыңыз жететін болады. Менің балам да ертең маған қарап бой түзеу керек. Сондықтан да үй салған ол дұрыс деп ойлаймын. Егер де сен дайын үйге баратын болсаң,
оған да келсем, біз қалалық, Астана қаласында тұрғандықтан уақытың болмайды. Таңның атысынан кештің басынан жұмыстасың. Содан кейін благоустроенный үй дейді ғой. Онда барып демалып, қайтадан жұмысқа кетіп қалып жүре бересің. Үйге өзің жер үйің болса, онда сен өзің бау-бақшаң бола ма, мал асырайсың ба, өзің білесің не істесең де, өзің шаруаң. Онда жұмыстан жұмыс қолың тимейді онда. Екі есе қолың тимейді онда. Үйдің шаруалары бітпейді. Жер үй алсаң, жерің болады. Пәтер алсаң, жағдайың жеңілдейді. Ең бастысы тұратын орын өзіңіздің көңіліңізден шықса болғаны. Өміріңе береке, шаңырағыңа шаттық сыйлайтын баспананың бүгінгі жағдайы осындай. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Тұрағымыз тұғырлы болсын.